жүріп келеді, жүріп келеді. Ол тоқтаусыз жүріп келеді. Біз де жүреміз ғой, оны есідей көрмеңіз. Сіз бен біз дәл Махават Түспеков сияқты жүре алмаймыз. Себебі бұл кісі апта сайын тауарлап бір таудан бір тауға сатты. Тіпті сонау Меккеге дейін жаяу барып келген қария. Жүру деген бұл әмір. Себебі егерді ки таңертең тұрып, зарядканы жасағаннан кейін біраз қызмет өзіміздің компьютердің отырып істегеннен кейін жүргін келіп тұрады. Егерді ки жүрмесең, дененің барлығы қатып, сол сүйтіп қалады. Көңіл төмен түсіп кетеді. Ал егерді ки жүрсің, денің басап, баған денең түгел жақсы болып қаласың. Махават Түсіпбек, Мұқағали Мақатаевпен түйдей құрдас. 1931 жылы Қарағанды облысы Шет ауданында дүниеге келген. 7-шіні Көкшетау өңірінде, 10-шіні Омбы облысында тәмамдаған. 1949 жылы қазіргі Қаныш Сәтбаев атындағы Политехникалық университетке түсіп, 1-ші курстан оқуын Мәскеудегі Бауман атындағы Техникалық университетте жалғастырады. Бүгінде Санкт-Петербург ғылым академиясының корреспондент мүшесі, техника ғылымдарының докторы, профессор, Қазақстан мемлекеттік сыйлығының лауреаты. Ешкімге оны балағатта қатты сөйлеген адам емес. Бұл ол кісінің ұстанымы. Адам баласының көңілін жараламау үшін үлкен жүрек керек. Ол кісі жүрегінен татқан ашаршылық, одан кейінгі Ұлы Отан соғысынан өзге де тағдыры жетерлік. Мен өзімнің туған шешем, мен 40-нан шықпай қайтыс болды. Сондықтан содан бері мен ана әжемнің бауырында өстім. Сол кісінің тәрбиесі шығар. Еш уақытта былай қатты сөз не болмаса мына үгіттеу, насихат деген айтпайтын апам. Осындай тағдырлы жанның өміріндегі ең үлкен бақытының бірі Бауман атындағы Мәскеу мемлекеттік техникалық университетінде оқығаны. Ол кісі өз альма-матерімен мақтанады. Өйткені темірдей тәртіп пен талаптың арқасында шын білімділер ғана диплом алыпты. Оқуға түскендердің 30-40% соңына жете алмайды екен. Тіпті оның патша кезіндегі тарихы да қызық. 1885 жылдан сол 80-ші жылдары жаңа Америкада жоғарғы оқу орындарының инженерлер дайындайтын жер жүзіндегі конференциясы болды. Сол жүйелерін, оқу жүйелерін талқылау үшін. Сонда сол жоғарғы оқу қатынасты, олар сол МВТУ дейміз, қазір көбісі біледі, МВТУ имени Бауман ол кездегі сол алтын медалін алып алды. Жер жүзіндегі конференцияда. Американың да қалқпайды. Кеңестер одағында терең дүниежүзілік деңгейде білім берген оқу орындары болды. Соның бірі Москваның Бауман атындағы техникалық мектеп. Міне сондай жоғары оқу орындары кезінде қазақтың талантты жігіттері оқып білім алды. Олар әлі күнге шейін өздерінің біз Бауманцы дейді. Өздерінше бір руымыз дейді қазақша айтқанда Бауман техникалық оқу берген. Міне сондай Бауман техникалық оқу орында алған талантты қазақ жастарының бірі осы Түспек Махават. Махават Рымқұлұлының өз университетіне махабаты дейсіз бе, әлде ісіне деген асқан жауапкершілігі дейсіз бе? Ол кісі докторлық диссертациясын қорғап, комиссия мүшелері қабылдап тұрған жерінен әлі де толықтыру керек деген бір ауыз сөзге тоқтап, кері қайтарып алыпты. Өйткені ол кісінің жазған еңбегін комиссия мүшелерінің көпшілігі қолдағанмен бәрібірдей дауыс бермеген. Тақырыбы машина жасау ісіндегі автоматтандыру болатын. Намысшыл, адал қазақ жұмысымның төрт құбыласын түгендемей, бәрібірдей қолдамай доктор болмаймын деп шешіпті. Соны мен айттым. Ол кезде бір орыстың келіншегі баяғыдан білетін, Кандинскийден білетін. Мен айттым. Мен жоғарғы оқуды бітірген, тәрбиені алған оқу орнымның намысын тигізбеймін. Қорғамасам қорғамай ақ қояйын, арызды алып кетемін. Докторлық қорғаудың қандай қиын екенін, оны Мәскеуде қорғаудың қиындығын білетіндер ғана түсінеді. 3 жылдан кейін барып қайтадан кіргеннен кейін жаңа дауысты әлгі бір дауыс болып
бәрі мен бекітті. Қазір 45 жылдың жүзі болды. Өзі алғаш студент болып келген Қаныш Сәтбаев атындағы политехта ұстаз. Ұстаздың мақсаты жалпы мына үкімет бекіткен программа бойынша балаларға білім беру. Ал бірақ соның ішінен іріктеп көзбен, жаңағы іріктеп, өзімнің жүрекпен іріктеп алатын балалардың бұлар менен асар ма екен, біліңіз бе, асып түсер ма екен деген оймен сөйтіп теріп алғанымыз, соны тілейміз. Махаббат Түсіпбектің қызметтік өрлеуі ғана емес, отбасылық бақыты да Алматыда жолыққан. Мәуелия апаймен бір кинотеатрда танысыпты. Новосибирь деген қаладан келіп осында жұмысқа тұрдым. Алматы, ол кезде Самнархоз деген болатын. Сол жерде бас инженер болып істедім. Бойдақпын. Ол кезде қиын енді план деген болатын. Оны орындау керек уақытысында. Жұмыс көп болатын, сол былай демалуға аса көп уақыт болмайды. Сол бір планымыз орындағанда бір жылдың айдың бір аяғы болып, енді жаңа ай басталған кезде кішкене қол босап қойғаннан кейін анау неге кинотеатрға бардым. Сол бар. Сонда барсам бір сол ұмыттым, сол қолында екі билет пе жоқ, сол қызда билет болдым екен. А сол қолында болды, қыздың қолында болды деп сол екі билет. 30-ға келіп қалған кезім. Соны ақпат. Содан енді не де болса да шығарып салайын деп. Сол ол қыз бала кішкене алшақтап, былай енді қыз ғой, әйтеуір көндірдім шығарып салуға. Қыз кезімде маған бірінші сыйлық өзімнің әкеммен атқа мінгіздірген 7 жасымда. Үйленгеннен кейінгі сыйлығының бірі маған машина алып берген Махаббат. Бірінші рет, бірінші қазақ әйелі болып Алматыда жүрген бірінші мен болатын. Қарт ұстаз жарына машина мінгізсе, қазаққа машина жасау сөздігін құрастырып бергендердің бірі болды. Сөздік жазу деген қиыншылық, шыдамдық керек. Шамаменен 12-15 сөзді теріп, оны соны анализге салып, ана талқылап сондай ақ келеді. Енді өзіңіз ойлаңызшы, егер де кей сөздікті, бір сөздікті бірнеше 20-30-40 мың болса, неше мың керек екен. Махаббат Рымқұлының бойында бар ерекше бір қазақ тіліне деген қасиетін айтқым келеді. Қазақ тілі мемлекеттік мәртебе алғаннан кейін осы қазақ тілінің шын мәнінде ғылым білім тілі болу жайында ғалымдар біз терең ойланып жүрдіміз. Қазақ тілінде салалық ғылыми терминологиялық сөздіктер дайындалмаған болады. Сол ұсыныс қабылданып, мен Рауан баспасында директор болып жүргенде біздің баспаға 31 том түсіндірме сөздік дайындау жөнінде ұсыныс болды. 99-2000 жылы 31 том сөздік шықты. Міне машина жасау саласы сөздігі осы сөздіктің авторларының ғылыми жетекшісі мақам болды. Мына сөздікті құрастыруға 8 автордың 3-4 жылы кетсе, мына қазақша, орысша, ағылшынша қос томдық сөздікті Асқарбек Құсайынов екеуі ғана 5 жылда жасапты. Бұл сөздікке 80 мыңнан аса терминдер мен сөз тіркестері енді. Бұл да айтуға болады, енді елімізде шыққан осындай алғашқы техника саласындағы үш тілді сөздік жауапкершілігі ауырлау болды. Себебі біз енді термин саласында бірінші жыл жұмыс жасап жүрген азаматтар емеспіз, жауапкершілікті білеміз. Мақсат бізге кітап шығару емес, біз енді ондай жастан да одан да кетіп қалдық. Қазір біз әр жасаған еңбегіміздің нәтижелі сапалы болғанын қалайтын жастамыз. Сондықтан мен айттым мақамына өте жауапкершілігі жоғары екен деп осы жұмысқа араластық. Мен осы жұмыс барысында да мақан өте көп еңбек етті. Мен осы жұмыс жасау барысында да мақан өте бір еңбекқор жар екен.
талмай, шаршамай еңбек ететіндігін байқадым. Енді қазір мәкем жас емес, 80-ден асты. Соның өзінде маған осы жұмысқа жасағанда жас адамдай беріліп, күндіз отырып жұмыс жасаймын. Сөздік жасаудан инемен құдық қазған оңайрақ шығар. Осы еңбек үшін мемлекеттік сыйлықты иеленді. Ендігі арман Экспо 2017-ге қазақша, орысша, ағылшынша, қытайша сөздік жасап шығару. Маман тартайын деп тұрмын. Екі, біреуі өзімнің інімнің баласы. Баяғыда мен оны Мәскеуге жіберіп едім. Қытай тіліне барасың деп. Оқисың деп. Соны бітіріп келіп, қазір сол Пекинде жұмыс істеп жүр. Алды күні бір кісі айтты, Қытайда бір қазақ жазушы тілші бар екен. Жасынан кереметтігі сондай болған, 7 жасына келгенде Қытайдың тілін үйренген көрінеді. Соқсын тауып алып, соқсын тартайын деп отыр. Табандылығы мен еңбекқорлығы ерекше ғалымның 25 жыл болды, апта сайын тауға шығатын әдеті бар. Біраз уақыттан кейін қатарға жары да қосылды. Кегізде мен ойлаймын, аға, шаршамайсыз ба дегенде. Мен жаяу көп жүремін. Жаяу жүру керек, маған айтады. Енді көп отырасың, көп жұмыс жасайсың. Жүрші менімен бірге сенбі, жексенбі күні тауды аралайық, тауға шығайық. Тауда жүрсең күш аласың, қуат аласың, ойланасың деп ол кісі тауда жүрген жақсы көреді. Өзінің жолдары бар. Суббота, воскресенье, сенбі, жексенбі күндері жеңге екеуі сол отырмай көбінеке тауға шығып кетеді. Мына тауға қарау адам мейірімділікке сол құшар болады. Мына таяққа істікті өзі жасап татамыз, мұзда таймасын деп. Қандай алыс сапарға шықса да қынабындағы пышағынан өзге қару алмайды екен. Тау оларға өздерін танытып, көңілдерін шалқытады. Қайта-қайта шығып соған үйренген адамдар сол бастаған ісін аяғына шейін жеткізетін сондай қасиеті бар ма деп өзім ойлаймын. Олар жаңа табанды тоқтамай бастаған жерін аяғына шейін жеткізуге тырысатын сияқты. Мен өзім ойымша солай. Мен барған жерден әлде қайда екісі ар жағына барып қайтып келіп жүреді. Жаңа жеп жеңіл кісі жаңағы өйткені қайта-қайта тауда жүргеннен кейін адамның өзі жеңіл болады. Негізінде айтатын нәрсе өмір деген қозғалыс. Не құрлым қозғалып жүретін болсаң, сол құрлым өміріңде жақсы істеген тірлігіңде өзің денең жақсы сезінесің де, жұмысты да жақсы істейсің, өзің де жақсы сезінесің. Сол сияқты кісінің біреуі ол кісі. Тауға шыққанда бірақ әрбір адам мен өзімше солай ойлаймын, жеке болғаны жақсы көреді. Өз өзімен дегендей кішкене мына табиғатпенен жүздесіп, табиғаттың иісін етіп содан кейін өзінің ойы ва табиғатпенен кішкене былай араласып қалай болатын жақсы сөйтіп отырады адам. Әрбір демалыс күні шығамыз. Қар жауып жатыр ма, жаңбыр бола ма, дауыл бола ма, ешқандай оған біз қарамаймыз, жүре береміз. Мен сосын жылы киінбейтін адаммын. Басым менің қысы жазы ашық. Бір 30 градус бола ма, 35 бола ма, маған ешқандай оның айырмашылығы жоқ. Шынына келгенде жылдан жылға мына ластану өсіп бара жатыр. Осыдан бір 10 шақты жыл бұрын бұндай мына ластық болмайтын. Шынында келгенде тіпті мынау әлген әлгі бөтөлкі ана қағаздарды да көрмейтінбіз. Қазір мына мәшине бар әрбіреуінде, сол мәшинемен келеді, бала шаға семьемен. Қараңызшы, жиналмай сол совет қалдырды. Немеден сол қиын ба әлгі бір түйініп бір жерге әкеп тұрып қойып, ана жерде жаңа нелерді қоятын жерлер бар орындар, сол жерге апарып тастамай ма? Қайтесі, қараңызшы, ана шылымды тартып лақтырған қағаздарды. Таушылардың тауға жанашуы заңдылық. Өйткені тау олар үшін демалыс орны ғана емес, денсаулықтарының кепілі де. Жүрек алқынбайды, тыныс тарылмайды дейді Қосқария. Тұмау сұмауыңыз мүлде жоламайды. Махаббат ұстазды 84-те, жары Сәуле апайды 78-де деп ешкім айтпайды. Кейбіреу білмеймін, ойнайын ба күліп, шын айтамайды, алпыстың маңында сіз дейді.
Мен мисалы өзүм 60-сында сезбейм, 80-сында сезбейм. Ден сауыктарын күтүүдүн тагы бир жолу бул кишилер куурулган зыянды тамактарга жоламайт. Кешке 7-ден кийин тамак ичпейт. Ал таңертең 5-де туруу адет. Таудын күркүреп аккан өзөнүнүн сууктугу мыйыннан өтөт. Алдыгы бар, жары бар 20-25 чакырымды буюм курулу көрмөй 4-5 саат тактаусат. Бурун тамак аркалап жүрсө, азыр аны да коюпту. Жарекеу кол устасып Алматынын Алатауы түгүл Кыргыздын Ыстык Көлүнө 5 рет барып келген. Карс кадам кыя бассаң, кузга кулайтын тустардан да өтүптү. 3-4 маршрут болотун. 4 күндүк, 7 күндүк, энди 9 күндүктөр, тагы сол башка. Сол арага мисалы 9 күн салып, 8 күн салып, 9-чу күнү жетебиз Ыстык Көлгө. Ол енді керемет бір жолдар, шынына келгенде тамақты, сонан кейін әлгі жататын палатка, киім кешек, соның барлығын артып, енді жастау кезіміз ол кезде көтеріп, сол сөйтіп жүретінбіз. Байқасақ, мына созылып жатқан алып тауда, арғы беттегі Ыстық көлде Махабат Рысқұлұлын үлкен сапарға даярлапты. Жан біткенде айналып толғанып жүретін қарт ұстаз өмірінде бір ағасына қатты сөз айтып қойғанын мәңгілік қателігіне балайды. Бір ағамыз болып еді, марқұм қайтыс болды. Ұлы Отан соғысын өткізіп, сол мен Баумның атындағы Мәскеудегі жоғарғы оқу орнына түскенде сол ағамыз бізден енді сол 4 курс жоғары оқыды. Бірақ бір енді жастау кезімде ғой, бір кезде бір қатты сөз айтып қалдым ағама. Енді пендешілік қой ол кезде, сол жастау болғаннан кейін. Бірақ ағам сыр білдірткен жоқ. Сол қатты айтқан сөз мен жүрегімде қалып қойды. Сол уақытысында кешірім сұрай алмай, ол кісіні жерлеп, несін өткізгеннен кейін де сол уақиға жүрегімнен кетпеді, мазалай берді. Махабат Түсіпбек өміріндегі ең үлкен қиыншылығым деп кісі көңілін қалдырғанын айтты. Ол кісінің балалық шағы аштыққа, ес біле бере соғысқа тап келді. Бірақ ол туралы ләм-мим деп ауыз ашқан жоқ. Одан басқа қиындық. Енді мына туған туысқандар бұл жерден кеткенде енді әрине әрбір адамның басынан өткеннен кейін ол өзінше бөлек қиындық. Біліңіз бе, бұл өмірдің енді қиындық деп есептеуге де болмайды оны. Қиындық өмірдегі сол жағына жағына ағамызға бір сөз тигізіп соны неткен. Ағам деп отырғаны бір туған емес, бір университетте 4 жыл бұрын оқыған, сыртта жүргенде бауыр басқан жан. Пендеуи өлшемге салсақ солай. Бірақ Махабат ұстаздың адамдық өлшемімен одан асқан қасірет жоқ. Дінде де солай. Бір бауырыңның көңілін қалдыру қасиетті қағбаны быт-шыт қылып қиратумен тең. Қағбаны қиратуға қолыңыз бармаса, адамның көңілін қалдыруға да сондай дәрменсіз болғанға не жетсін. Жүрегінен 10, тіпті 20 жыл кетпеген, жанын жеген қиындықтан қария қалай арылды дейсіз бе? Түсіндім. Барып Алланың алдынан өту керек екен. Сол жағдайдың несін кешірім сұрап. Сол жердегі сол ағамыздың алдынан, аруағынан. Солай 2009 жылы ол кісі жаяу Меккеге баратындардың қатарына қосылды. 10 шақты жан жолға шықты. Күнәмді жаяу жүріп жуам деген ниет құм, шөл, теңіз, тау асырып алға сүйреледі. Иран, Түркия, Сирия, Иорданияның құм топырақтары көә. Махабат қарияның күбір-күбір кешірім сұрап, тырс-тырс тамған көз жастарына. Ол ма, мына кейбір аурулар тіпті сол жүргінде кетіп тағалды. Жүрегім босады, көңілім ашылды. Сол неге жолға барғанда сол ойлаймын, өзі Алланың өзі сондай несі шығар деп. Әлімгі жүкейін рахмет айтам ішімнен. 5 ай,
Бір ауыз қатты сөздің кері қайтуына, жүректен кетуіне 5 ай кетіпті. Тіпті одан да көп. Өйткені Меккеге жетуге сонша уақыт кеткен. Жер шарының жартысын жаяу шарлаған қарияның көрген қызықтары да жетерлік. Түркияның шекарасын өткен кезде сол өтіп барып бір 20 шақырым жерде барып қондықпыз. Сонда жаңа Түркияның шекарашылары пограничниктер дейміз ғой. Өткізген бізді. Түнде жасырын келіп, бізге палау алып келіп, дәм алып келіп, сол бізге сүйтті. Құрмет көрсетіп. Енді олар енді әскери адамдар ғой. Тәртіп бұзуға болмайды ондайда. Бірақ сол түнде осында күн батқаннан кейін жасырын келіп, бізге қазан менен жаңа палауларды алып келіп, өзінің тамақтарын алып келіп, сол сүйтіп кетті. Есімде қалған сол. Рахметін дәлгі әлім өшкен шымен айтам. Ұлабайдың сөзі бар ғой. Адамда үш ақ нәрсе қасиетті. Ыстық қайрат, нұрлы ақыл, жылы жүрек деген. Міне сол қайратын алсақ, Мәкең бүгінгі өзінде 80-ден асса да, ол кісінің бойында бір 40-50-дегі адамның бойында қайрат бар. Мекеге жаяу барғанын естігенде, қаншалықты 1000 километрге жаяу жүргенде, онда жаңа күнді бойы енді ойлайсыз. Кім сонда жасқа келгенде сонда іс сапарға шығады. Егер де оның бойында бір ерекше бір ішкі дүниесі бай болмаса, қайрат жігері мол болмаса. Енді ақыл жағынан айтсам, жаңа баумын оқу, техникалық оқуын оқыды, одан кейін үлкен ғылыми жұмыстарын жүргізді. Әр ішкі дүниесі қазақи, болмысы қазақи. Өмір университетін жаяу шарлап оқып жүрген ұстаз тағдыр ісінен алмай, өз ісінен алуын, өз өзін жазылуын талайға үлгі етуге болады. Ал ол кісінің жүрегіндегі ағыл да тегіл мейірім бәріне жетеді. Екі бала, 5 немереге артық мен. Ең үлкен имар деп өзім ат қойдым. Бұл жер жүзінде жоқ ат. Оны сары алтыным деген, кішкен сарылау өзі. Былай мінезі басқаша өзі былай. Содан кейінгісі ол еті тірі айналайын былай неткен. Данар аты. Оны қара алтыным деймін. Аз үшінші ол алтындардың ішіндегі алтыным деймін. Лайша негізгі алтын. Айналама еліме пайдам тисінен өзгені білмеген жанның ұстаздық қан емес, адами да армандары орындалса, әл-Фараби армандаған мейірімді қала және салауатты тұрғындар пайда болар еді. Тұрсасын, қабақты түймей, басты төме түсірмей, ашық. Жүргенін, көңілін ашық болады. Және өзіңіз байқайсыз ба, мына көңілді жүрсің, әжептер өз адамның өзі сана сезімі, жүрегі, көңілі өзі жақсы болады екен. Өзіңіз өмірге, өмірге. Ағегірдеке сол реніш болып, соны ұстап отырсаң, соның соңынан жүрсің, реніштің соңынан. Бүйтіп мұнайып, адам аурушан болып қалады. Үлкен адамдар, ғалым адамдар, адами қасиеті мол, жүрегі таза жандар жастардың жанында жүрген өте жақсы. Жастар осындай адамдардан үйрену керек. Ондай адамдар өзінің бойындағы бар қасиетін жасаған еңбегі мен өйттім бүйттім деп айтпайды. Қайғы келсе жасымаған, бақ келгенде тасымаған бұл тұлғаның тағдыры, талабы түсінгенге өмірлік сабақ.